Баршаларыңызға сәлем. Бүгінгі тақырып жөтел препараттары. Жөтел препараттарын дәріханаға барып алмас бұрын оның себебін анықтаңыз. Яғни ол жөтел аллергиядан пайда болып жатыр ма, әлде жүрек ауруынан пайда болып жатыр ма, әлде тұмау, суық тию негізінде пайда болып жатқан жөтел ме? Егерде аллергия негізінде пайда болып жатса, онда аллергияның препаратын қолданыңыз. Өйткені, егер сізде аллергиядан жөтел пайда болып, сіз суық тию кезінде пайда болатын жөтелдің препаратын алатын болсаңыз, ол әсерін бермейді. Жарай ма? Одан кейін жүрек ауру негізінде пайда болса, жүрек ауруының препаратын қолданасыз. Ал тұмау негізінде пайда болса ғана жөтелдің препараттары бірнешеге бөлінеді. Соларды қазір талқылаймыз. Енді жөтелдің өзі екіге бөлінеді. Құрғақ жөтел және де ылғалды жөтел. Құрғақ сухой және де влажный кашель деп бөлінеді, орысшалап айтқанда. Енді осыларға байланысты препараттар да бөлінеді. Бірінші ол гербион препараттары, құрамы өсімдік тектес. Мысалы, сырты қоңыр болып келетін гербион подорожник, яғни жол желкен гербион препараты. Ол препаратты 4 жастан бастап балаларға қолдануға болады. Екіқабат әйелдердің бірінші триместрінде қолдануға болмайды. Құрғақ жөтел кезінде осы препарат жақсы көмектеседі. Одан кейін барып гербионның сырты жасыл болып келген гербион плюш препараты. Гербион плюш ылғалды жөтел кезінде қолданылатын препараттың түрі. Осыны қолданасыздар. Және де айта кететін жағдай, жөтел болып жатқан кезде жылы суды көбірек ішу қажет. Яғни ол қақырықты тезірек шығаруға көмектеседі. Жарайды ғой, келесі бізде амброксол құрамдас амбробене сиропы. Неге бұны айтып отырмын? Өйткені гербион препараттары өсімдік тектес болғандықтан, өсімдікке аллергиясы бар адам бұл препаратты қолданатын болса, аллергия қайтадан өршіп кетуі мүмкін. Сондықтан, егер сізде ылғалды жөтел болып жатса, өсімдікке аллергияңыз болып жатса, онда амброксол құрамдас амбробене сиропын алуға кеңес беремін. Ылғалды жөтелге қолданылады. 2 жастан бастап балаларға қолдануға рұқсат беріледі. Оны қанша қасықтан қолдану керектігін инструкциясынан қарап аласыздар. Ересек адамдарға қолдануға болады. Ал егер сізде жаңағыдай өсімдіктен аллергия, бірақ құрғақ жөтел болса, липексин немесе синекот деген препараттар бар. Соны қолдануға кеңес беремін. Жөтел препараттары осылай бөлінеді, яғни одан да көп түрлері бар, қолдануға болатын, бірақ препараттарды қолдана жүріп, жаңағыда айтқандай суды көбірек ішуге тырысыңыз, сол кезде жөтелде өте тез кетеді. Бұйыртса, видео ұнаса лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер.